Құрметті тыңдармандар, бұл эпизод ақылы, құны 1000 теңге. Подкасттың астында Каспи реквизит көрсетілген. Сол жақтан ақысын төлеп, ары қарай тыңдасаңыздар болады. Қайырлы күн, құрметті Нәзік Әлем подкастының тыңдармандары. Бүгін бізде кезекті қонағымыз, екінші рет мен шақырып отырған қонағым Әсел ханым, Әсел Бердіңғарова. Instagram парақшасы ойлану керек. Әсел ханым, өзіңіз амандасып, танысып өтсеңіз болады. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, құрметті тыңдармандар. Өзімді таныстыратын болсам, Әсел Бердіңғарова, Алматы қаласынан болам, консультант психосоматологпын. Ойлану керек деген парақшаны жүргізіп жатқан адам ретінде таныстырар едім өзімді. Біз оның алдында бірінші подкаст жазған едік. Бұл жерде бірінші подкаст көрмесе қарым-қатынасқа негізделді. Жаңағы измена, әйел мен ердің арасында қарым-қатынас, отношения деген тақырыптар, деген сұрақтарды қозғадық. Енді бүгінгі тақырып, бүгінгі подкастта бала тәрбиесі деген тақырыпқа өтсек. Сол тақырып бойынша сізден сұрайын жалпы. Сіз қанша баланың анасысыз және қай жаста алғаш рет ана атандыңыз? Сол жағы ма? Өзіміздің Аллаға шүкір 4 бала шағамыз бар. Өзім алғаш рет 24 жасымда ана атанған екенмін. Бала тәрбиесінде былай профи емеспін, бірақ алған опыт дейді ғой, тәжірибе алу барысында енді біздің де айтарымыз бар. Төрт бала шағаның екеуі ұл, екеуі қыз. Бала тәрбиесінде өзгеше нәрселер орын алып жатыр. Енді нақты бала тәрбиесі туралы айтқан кезде мынандай нәрсе естідім. 4 жыл бұрын балаға біз тәрбие бермейміз. Біздің өмірімізге бала келеді мені тәрбиелеу үшін. Мен балаға тәрбие бермеймін. Себебі ана атанған күні, мысалы, оны маған бала арқылы көрсетті ғой. Ана статусын бала арқылы берді ғой. Ұйқының тәтті екенін мен балалы болғанда білдім ғой. Мейірім қашан оянды, балалы болғанда оянды ғой. Нығметті, Аллахтың нығметін көрсеткен жүктілік қой, мысалы. Соның бәрі бала үйретті маған, мен емес. Екінші бала махаббатты оятады, көбірек махаббат. Екінші бала мен бірінші баланы салыстыра бастайсың. Ол кезде мен қандай едім, мына жерде қандай едім. Екінші балада бір тыныштық келеді. Себебі бірінші бала мысалы мазасыз болатын болса, жылайтын болатын болса, сен екінші балаға да дайындалып жатқан кезде керісінше шығады екен. Бірақ ол міндетті түрде бәрінде тура солай болу керек деген нәрсе жоқ. Ол мен өз жеке басымнан өткен нәрсемен бөлісіп отырмын. Үшінші балада осознанность келді. Неге? Себебі қазақтың мынандай сөзі бар. Бір бала емес, екі бала жарты бала, үш бала ол бір бала. Толық қанды ана ретінде өзімді үшінші балада сезіндім. Неге екенін білмеймін, бірақ солай болды. Ол кезде мен күйеуімнен бір саналы түрде әке болғанын байқадым. Демек, саналы түрде мен сол кезде ана болған сияқтымын. Төртінші бала дана бала болған сияқты. Бір тереңділікті үйреткен сияқты. Қазір 5 жасқа келген кезде айтатын сөздері әртүрлі менторлардың басып кетеді. Отырады-отырады бір кейбір сөздерді айтқан кезде өзің таңғаласың. Оған деген махаббат та ерекше. Бүкіл балаларға махаббат бар. Бірақ әр баланың өзінің бір жеке махаббаты бар екен менің жүрегімде. Сосын мынандай сөз естіген болатынмын. 9 айға дейін ішінде, 2 жасқа дейін қолында, ақылған өмірінде жүрегінде тасисын балаңды деп. Сол сөз қатты әсер етті. Действительно, қазір мысалы, екі баламыз қасымызда, екі баламыз сыртта, Тараз лицейінде оқиды. Құр жүрегінде тасығаннан басқа амал жоқ. Машалла.
Супер. Мен мындай сұрақ қойсам бола ма? Әлде ол жеке лично дейді ғой, сондай болып кете ме екен? Сіздер үйленгеннен кейін бірден бала болды ма? Иә, бірден бала болды. Бірден, да? Иә. Негізі менің қалауым солай болған болатын. Бірден болса екен деген себебі мен баланы былай қабылдайды екенмін. Махаббаттың пайда болатын дүние деп білемін да, почему-то былай. Енді. Махаббаттан пайда болады. Иә, махаббаттан пайда болады. И бірден қаладым. А бірақ күйеуімнің реакциясынан мен таңғалдым, рас айтсам. Неге? Ол... неге екенін білмеймін, бірақ бірінші айтқан кезде, бізде бала болады, Алла бұйыртса деген кезде, оның көңіл күйі түсті. Ол туралы кітапта жазамын деген үміт бар, иншалла. Подробно дейін бар. Сол кезде мен таңғалдым, неге олай екен деп ойладым. Солай болды. Бірден болды. Аллаға шүкір. Керемет, қуаныштым бірден болғанына. Көп отбасылар негізі күтіп жатады ғой. Бір жыл күтеді, екі жыл күтеді. Жеті жыл күткен отбасыларды білем. Ол не нәрсеге байланысты деп ойлайсыз? Әлде бұл жай ғана жандай тағдыр, бұл Аллаһтың қалауы деп қана қабылдау керек пе? Кейде кейбір аналарымыз жандай нетіп кетеді да, қатты бір жүрегіне түсіп кетеді, ой түбіріне түсіп кетеді. Мен бізде бала болмай жатыр, себебі біз лайық емеспіз, бұның бір себебі бар деген сияқты қатты түбіне түсіп кетеді. Осындай кезде бұл жай ғана тағдыр деп қабылдаған жөн бе? Жай тағдыр деп, тағдыр мәселесіне араласпаймыз деп айтып жатады ғой. Оны жасай алатын адам бар, жасай алмайтын адам бар. Маған баланы Алла Тағала бірден нәсіп еткеннен кейін мен баланы нәсіп етпей жатқан, күтіп жүрген ананың жағдайын мен түсінбеймін. Себебі мен басымнан ол нәрсе өткен жоқ. Айтарым, иә десек, мысалы, иә бесплодны. Баламыз жоқ, иә десем, қабылдау ләзат, қабылдамау азап негізі. Ол кеңес ретінде. Негізі аш бала тоқ баламен ойнамайды деп айтады ғой. Мен ол баланы күтпегеннен кейін ол қандай нәрсе болады, ол қандай күйзеліске түседі дегенді мен толыққанды түсінем десем де мен түсіне алмаймын бәрібір ол әйелді. Себебі басыма келген жоқ ол нәрсе. Түсіндір алдым ба? И сосын кейін мынандай нәрсе бар. Негізі көп нәрсені Алла Тағала дайындыққа қарай береді. На твою готовность. Дайындыққа қарай береді. Егер сен дайын болатын болсаң, Алла Тағала береді. Ең бастысы үміт үзбеу керек. Өйткені үміт кімнен? Аллаһтан. Үнемі үміт болу керек. Ол үміт оты жанып тұру керек. Үмітсіздікке түсіп кеттім ба, демек шайтанның арбауында жүрмін деген сөзді. Ол кеңес ретінде былай лайфхак дейді ғой қазір таңда. Солай. Мына жерде сұрасам болады ма? Мана біз сіз бірінші айттыңыз ғой, ол кеңес ретінде бірінші кеңесіңіз бесплодны екенін мойындау дедіңіз. Енді бұл жерде жаңағы сұрақ туындайды, қалай сонда деген сияқты. Себебі бедеулік деген жандай не диагноз бола ма? Қалай ол нақты бір аурулардан кейін қойылады да, мәселен трубкасы алып тастаса, маткасы болмаса, немесе жолдасында белгілі бір проблема болса деген сияқты да. Ал жай ғана барлық денсаулығы бәрі жақсы, бірақ көтере алмай жүрген адамға бұл сөзді есту, мысалы подкастын қазір естіп адамдар шок болуы мүмкін, қалай мен сонда бесплодныймын деген сияқты да. Сондай сұрақ, қалай сонда мойындайды бұл сіз бесплодны екенін мойындау деп деген нәрсені не нәрсеге негіздеп айтып тұрсыз? Қалай сонда деген кезде претензия ғой. Аллаһқа қарсы шығып отырмын. Аллаһтың беріп отқан нәрсесіне мен келіспей жатырмын. Яғни бермегеніне де келіспей жатырмын деген сөз ғой. Или неге менімен бұл нәрсе болып жатыр? Неге менің басыма бердің? Негізі Алла Тағала бірінші түскен аят қандай? Оқы. Ситуацияларды оқы. Сонда бедеуліктің артында не тұр? Денсаулық мәселесі болса, демек мамама бару керек.
денсаулық бедеулік бар болатын болса, мочеполовая система болатын болса, жолдасымен қарым-қатынас. Демек, оқы, и оқыған сайын оны қабылдау жеңілдік болады. Жаңағы «я» деп айту жеңілдік болады. Немесе жай ғана мойындау, өзінің әлсіз қол екеніңді мойындау, иә? Супер. Енді бұл жерде мана айта кетейік. Сіз негізі дұрыс айтып тұрсыз. Негізі медицинада да белгілі бір уақыттан кейін отбасылық өмірден белгілі бір уақыт өтсе, мәселен, 6 ай деп айтады. 6 ай отбасылық өмірді бірге сүріп жатыр. Еш сақтанбайды, бірақ балалары жоқ болса, шынымен де бесплодие деген нақты болмайды, бірақ бедеулік болу мүмкін деген сияқты диагноз қойылады. Предрасположенность. Иә. Сондай бір сөзі бар, иә, медицинада. Кәдімгі бесплодиеге жақын деген сияқты сөз қойылады. Дұрыс айттыңыз. Және екінші мана кеңесіңіз, бірінші кеңесіңіз мойындау болды. Өзінің әлсіз екенін. Иә, мен бұны қабылдаймын. Иә, да, я бесплодная деп мойындау. Екінші кеңесіңіз қандай болып еді? Үміт әркезі болу керек, үмітсіз шайтан деген сияқты. Соған қосқым келген бір ғалымның сөзі бар. Біз қаншалықты иманды екенімізді білгіміз келсе, үмітімізге қарайық дейді да. Себебі үміт ол тең болады Аллаха деген сенім, Аллаха деген иман дейді. Сол үшін де шынымен де Аллаха иманымыз болса, үміт үзбейік деп айтқым келген ғой. Сосын, енді маңызды сұрақтарымызға көше берейік. Бірінші сұрақ, жаңағы бала тәрбиесіндегі басты үш ұстаным. Біріншісін естіп қалдым, біз баланы тәрбиелемейміз. Олар біз тәрбиелейді деген ұстанымыз бар екен. Және тағы қандай ұстанымдарыңыз бар? Шынайы момент қолмен де, аузымен де зияны тимейтін адам деп айтады ғой. Сол балаларыма сондай. Балалар негізі тренажер ретінде өте жақсы құралдар. Мысалы, мен балалармен үйрену арқылы сыртқа да сосынген соны әкелетін боламын. Мысалы, қолменде, тіліменде зиян келмесе балаларыма, демек, мен балалар арқылы соны әрсеге үйрене аламын, и обществода сосынген жаңа қоғамда соны көрсетпейтін боламын, мысалы. Мына жерде бір сұрақ болар. Сіз қалай балаңызға, өзіңіз туған балаңызға қолмен, тілмен зиян келтіру? Енді аналарымыз тыңдап отырып, мысалы, менде сұрақ болу жетін, мен қалай зиян келтіре аламын ау, деген сияқты. Мысалы, біріншісі приказ бермеу. Өйткені бұйрықты жаңағы Алла Тағала тек жануар мен жәндіктерге берген болатын. Екіншісі... Бұл тілмен зиян келтіру. Иә, бұйрық. Оның психикасына да зиян келеді ғой. Бұйрық естіген бала қорқуы мүмкін, иә. Екіншісі, мысалы, комнатаға кірген кезде қыз балам соткасын бірден тығады. Демек, мен бір давлением көрсетіп жатырмын оған. Демек, ол қорқады менен или көрсеткісі келмейді, недоверие ғой. Мен неге сен сондайсың емес, неге мен кірген кезде қызым соткасын тығып атыр деген сұрақ қойсам, жауаптар иншаллах келеді. Содан кейін негізі оны білесіз қай жерде түсінді, Мекке Мединада. Мекке Мединаға шыққан кезде, мысалы, Меккеге біз қажылыққа барған кезде бізге көп айтқан нәрсе, сіздерден зияндарыңыз ешкімге тимейтін болсын, сондай ниетпен барыңыздар деп айтқан кезде мен оның құдіретін түсінбеген болатынмын. Бірақ ол жерге жеткеннен кейін 5-7 миллион, 3-5-7 миллион деп айтады ғой, сол адамдар неге бір-бірімен қақтығыспайды, неге ана жерде давка болмайды, очередьтер болмайды, себебі адам сондай ниетпен барады, зияным тимесе екен деген. И сол нәрсемен үйде жүрсем, иншаллах енді тура солай күшті көңілге болатын сияқты. Вот айтарым осы, вот осы қағидаға байланысты енді айтарым осы. Супер. Бұл жалпы тек бала тәрбиесінде ғана емес, жалпы адамдармен қарым-қатынастағы ұстанымға келеді. Мен неге оны баламен байланыстырып отырмын? Айттым ғой, жаңа тренажер. Баламен тез үйренуге болады.
көрдіңіз ба? Жақын ба? Иә, мына жерде бала сені тәрбиелеп отыр, мен емес баланы тәрбиелейтін. Сол секілді бізде адамдармен жұмыста, адамдармен қарым-қатынаста негізі біз оларға үйретпейміз, олар бізге үйретеді. Күшті. Бірақ мына жерде сразу айтып кететін нәрсе бар. Идеальная мама емеспін мен. Хорошо? Олай ойлап қалмаңыздар. Идеальная мама деп айта алмайтын сияқты. Әсте-әсте мен үйреніп жатырмын. Ұрсатын кездерім бар. Рас айтамын. Бар. Ондай просто не идеальная. Ұрсатын кездерім бар. Дауысымды көтерген кездерім бар. Бірақ именно көп нәрсені мен қазір балалардан үйреніп жүрмін. И олар постоянно қасымда болғаннан кейін мен солай жаңа зияным тимесін, тілмен қолмен зияным тимесін деген нәрсені вообще негізі кез келген нәрсені мен балалардан как эксперимент жасап үйреніп жүрмін. Күшті, күшті. Рахмет жауабыңызға. Енді мындай сұрақ, мен айттыңыз ғой, екі ұлым бар, екі қызым бар дедіңіз, иә? Ер бала мен қыз баланың арасындағы тәрбиенің айырмашылықтары бар ма? Мысалға, ұл балаға көбірек жауапкершілік беру деген сияқты, ал қыз балаға керісінше бермеу деген секілді. Мен байқамаймын. Сіз байқамайсыз. Вообще, неде тәрбиесінде өзгеше деген нәрсені байқамайды екенмін. И оказывается, осы күнге дейін ойланып та көрмеппін. Бір байқағаным бар, қыз бала әкесіне жақын болады екен. Оны байқадым. Ұл бала анасына жақын болады. Ол бала мамсик деп айтады ғой. Оны ол кішкентай кезінде қатты байланысты, көрініп тұрады. Ал қыз бала, мысалы, мен бір жаққа кеткен кезде екі ұлым мені іздейді, қыздарым почему-то іздемейді. Білмеймін, неге байланысты екен. Ол байқаған нәрселер. Ал тәрбиесінде ол бала бүйту керек, сүйту керек деген вообще ондай нәрсе жоқ екен. Тең қарайсың бәріне. Тең қарайсың. Тең қараймын. Бай или даже оны ойламайды екенмін. Но беременности қыз балада жеңіл жүрдім. Ол балада ауыр болды кішкене. Бізде андай ғой. Вот өзгешелік. Өзгешелік. Бұл сұрақты неге қойдым? Себебі бізде қоғамда андай өзім байқайтынмын. Қыз балаға көп жауапкершілік артылған. Кішкентай кезден. Сіз өте жандай 40 қызға 40 үйден тыйым деген сияқты. Ол балаға бәрін болады. Ал қыз балаға ол тәртіпті де болу керек, ол ақылды да болу керек. Ол жандай сүр келбетіне де жақсы қарау керек, киімдер тап-таза тұр. То есть қыз балаға деген нелер өте көп болды да. Бірақ соның арқасында да мықты-мықты тұлға қыздар бар да, мысалға сыныптас. Мен бұрын қарайтын бастауышта 5 отличница, отличник дейді ғой, сондай үздік оқушы болса, соның көпшілігі қыздар болатын. Сол тәрбиесінде бәлкім дұрыс жаман ада айтқан, тең қарамағаннан кейін, иә, сонда тең қарау керек болып тұр ғой. И негізі әйел адам баланың тәрбиесіне жауап бермейді ғой. Ол жолдасымның аманаты ғой. И жолдасым. Қызбен қарым-қатынасты вот енді орнатып отыр негізі. Менің қызым бұйыртса 17-ге келеді. И байқасам көбінесе маған келеді екен. Менен ақша сұрайды екен, менен рұқсат сұрайды екен. Маған көп келе береді екен. Сол кезде не істеймін, жол сілтеймін, әкеңе барып сұрам. Әкеден сұра ақшаны. Өйткені менде ақша жоқ, деп түсіндірем мысалы. Сол кезде мне с вами удобно, мне с вами комфортно. Сіз мысалы 5000 берсеңіз, сол кісілер 2000 теңге береді деген. Сондай нәрселерді байқай бастадым. Аха, дедім. Демек, осы жерде жұмыс істеу керек. И сол кезде маған келіп тұрған кезде түсіндіріп, ақырындап папасына сілтеген кезде олардың қарым-қатынастары өзгерді. Кәдімгідей жақсы жаққа өзгерді. Маған енді өмір сүру инструкциясын ешкім берген жоқ. Интуитивно дейді ғой. Бір Аллаға тәуекел етіп келе жатырмын. Дұрыс-бұрысын білмеймін. Мен жолдамын. Байқағаным, егер ол қазір жолдасымен, папасымен, өзінің әкесімен жақсы қарым-қатынасты орнататын болса, оған ертең күйеуімен де жеңілірек болатын сияқты. А бірақ өзіміздің қазіргі жағдайымызда
ешбір балама не қойған екен, қойған емес екенмін, талап шарт қойған жоқпын. Отличница болды, алдыға шық, бәрін біл, бет-шет деген акаса не қойыппын. Жолдасында тура сонда ұстаным, менде де тура сонда ұстаным. Нәтижесі жақсы е? Нәтижесін білмейді. Бір Аллаға мәлім. Супер. Менікі дұрыс деп те айта алмаймын, себебі интуитивно келе жатырмыз, ал ол дұрыс бұрысын білмейміз. Енді екеуі де, мысалы, ұлдар қыздар лицейінде оқып жатыр, Таразда, Тараз қаласында. Аллаға шүкір, екеуі де енді былай, вроде бы, жақсы былай несі алып отқан білімдері. Күшті. Рахмет жауабыңызға. Енді мындай сұрақ. Маған сайтыңыз ғой, бірінші бала маған нені үйретті дедіңіз? Ана болуды. Ана болуды үйретті дедіңіз. Екінші бала махаббатты, үшінші бала осознанность, төртінші бала бір даналық келді деген сияқты. Бір сонда мындай сұрақ туындайды да, бір ата-анадан туылса да, әр баланың мінезі әртүрлі келеді. Бұл не нәрсеге байланысты деп ойлайсыз? Мінезі болсын, үйрететін нәрсесі болсын, әртүрлі келеді да, қайсы? Мен өзім, менің жағдайларыма байланысты сияқты. Мен аяғым ауыр кезде қандай болдым, сол балаға берілетін сияқты. Это бір не, байқағандар, түйгендерім. Бір атанадан, бір әкеден, бір анадан туылса да, мінездері әртүрлі сосын келді. Жаңа айтқандай, даталар бар ғой, толған. Ол да қатты информация береді. Мысалы, қалай, енді біреу 2007 жылы туылса, біреу 2010 жылы туылады. Демек, даталарында бір өзгеріс бар, и ол өзінің бір ақпаратымен келеді. Ол да бар. Сосын ке менің беременностім бар, ол менің эмоцияларым бар, менің сезімдерім бар, соның бәрі әсер етеді де. Содан дүниеге бала келіп, сосын киндер сюрприз қап қабылдап аласың, и уже работа с тем, что уже есть на тот момент. Оның артында да үлкен нұрмет тұр. Демек, егер бірінші-екінші бала спокойны болып дүниеге келетін болса, үшіншісі активный болатын болса, демек, ол активности оқы, не тұр оның артында, қандай сезімдерің тұр, қандай сезімдер келіп жатырса, соны оқы, соған қара. Сол. Ана сайтыңыз ғой, менің беременностім бар, жүктілік кезеңі бар деп, я? Жүктілік кезеңінің әсері бар деген сияқты. Енді осы жерде айтып келейікші, жүктілік кезеңі қалай әсер етеді баланың мінезіне? Мысалы, бірінші балада сен жүктіліктің не екенін білмейсің ғой. Көп нәрсе білмей жасайсың, бірақ ол жерде еще притирка болады ғой күйеуіңмен. Сен күйеуіңді енді таныватсың, еще плюс беременность, раздраженный кездерің көбірек болды. Ал екінші жүктілікті не істейсің, уже күйеуіңді танисың, қызың бар, уже мына екінші жүктілік более-менее тыныштау өтеді. Үшіншісі, білмейм, менікі прям қалай өт кеткен білмей алдым. Ондай настолько лайтовая версия дейді ғой. И ол кезде мен бір махаббат қатуылы жүктілік болыпты. И бүкіл анализдарымды тура солай болған. Егер бірінші-екінші балада анемия, дефицит десе, мына жерде бүкіл анализдерім толық. Сонда мен ойладым, негізі қашты состояние қатты байланысты сияқты. Содан кейін төртінші балада, енді ол бала болды, кішкене қиналған кездерім болды. Солай өттік, қақты білмей, әсер етет негізі. Жүктілік әсер етет бала. Бірақ қалай әсер ететін білмей. Мысалы, төртінші балада уже көбірек ойланасың ғой. Демек, бала да соған қарай дана болып ұқын дүниеге келіп, ол мені бақалады. Сізде есейген уақытта. Менде есейген уақытта, мысалы, сұлықтан да. Білмеймін, бәлкім басқа елдерді басқа шашқар, бірақ менің байқағандарым осы. Иә,
бізде бір кісіде айтқан еді ғой, мен ата-анам енді даналық кезінде туылдым деп ең соңғы баласы болған. Соңғы балаларының бірі шығар. Даналық кезінде туылдым дейді. То есть ақыл тоқтатқан. Ақыл тоқтатқан уже. Бәрін түсінеді, біледі. Ондай балалар да бір ерекше дана болатын шығар. Енді мұндай сұрақ, мына баланы жоспарлау дұрыс па? Мысалға бірінші бала мен екінші бала арасы жандай 2 жас болсын немесе 3 жас болсын деген есе бір баланы емізуге де 2 жыл емізгендеріңіз дұрыс деп айтады ғой. Соны есептеу. Ал екінші баланы көтерсе, оған емізбеу керек болады. Біріншісін. Мысалға осы туралы не айтасыз? Қалай жоспарлы керек пе? Вообще жоспар деген сөзді естігенде почему-то мен қиналам. Неге екенін білмеймін. Жоспар бар жерде, расчет бар жерде, есеп бар жерде негізі адам қиналады. Поэтому почувствовал. Ну, қазір мен өз пікірімді айтайын. Жоспарлау – это просто Аллахтың алдында мен дайынмын деп айту сияқты. Аллахым, мен дайынмын. Нәсіп етсең болады, нәсіп етпесең болмайды. Сосын кейбірлер айтады ғой, мысалы қатар-қатар туады, жыл сайын туады. Но опять тағдыр мәселесі. Оған араласа алмаймыз ғой. Жарайды, ол 4 ай емді, демек оның нәпақасы сол 4 айлық емі болды. Оған араласа алмаймыз ғой. Мен мың жерден расчет жасасам да оны бәрін тура идеально қылдыра алмаймын ғой. Сондықтан да расчет деген білмеймін. Расчет бар жерде ықылас жоқ сияқты. Сондықтан да почувствуем дейді ғой жаңағы. Сезімдерге қарай дайын болған кезде бөпеде келеді, алла берді. Дайын болмасам да келді ме? Келді. Иә деп қабылдау. Емізбедім ба? Иә емізбедім. Чувство вины бар ма? Жолдасыма апарып беремін. Чувство вины. Яғни кез келген сезім ол жаңағы қарым қатынас үшін. Иә, құлшылық үшін бәрі. Иә. Солай кете береді. Еще баланың мысалы дүниеге келгеннен кейін әрбір тамшысымен күнәларын кешіріледі деп айтады ғой. Демек ол жерде де үлкен нығмет тұр. Просто мен оны, наверное, оқи алмай тұрмын или көрмей тұрмын. Солай болуы мүмкін да. Кейде айтып жатады ғой. Ол бөпе болған қалаймын, немесе керісінше менде 7 ұл мысалға да қыз бала болған қалаймын деген сияқты. Ол нәрсе не нәрсеге байланысты? Оның несі бар мекен бір себептері? Әлде бұл да жандай тағдыр мәселесі және біз оны араласып керекпіз ба? Енді әрине ол тағдыр мәселесі, это безусловно, но адам болғаннан кейін бізде қалаулар бар. Не исключено. 5 ұл тудым, қыз қалаймын. 3 ұл тудым, қыз қалаймын. Или ылғи қыздар, ұл қалаймын. Негізі, это состояние женщины сияқты. Заниженная, нездоровая самооценка. То есть жынсты, белевый жынсты қалау ма? Я, мое состояние, надо и неден шығатын сияқты. Бірақ, опять-таки, это мои замечания, просто то, что я байқағанымда хорошо, бөлісіватырмында. Мен де ұл туаламын, мен де қыз туаламын деген амбиция сияқты. Немесе әкелігі дейміз, әкесі де кейде айтып жатады ғой. Yeah. Ер адамдар өздері де айтып жатады. Бізге байланысты емес қой, қыз болудың, ұл болудың несі. Заказ ғой бәрі негізі. Заказ. Не ғұрлым мен тырысамын ұл туға, сол ғұрлым маған көп қыз бере береді, пока мен иә демейінше. И ол жерде түсінік болу керек сияқты. Баланы береді Алла тағала. Поэтому, кажется, андай оған араласудың қажеті жоқ сияқты. И вот никогда заниженная нездоровая самооценка көп байқайтыным, енді араласқан кезде солай естіп қалам да. Мен де ұл туғым келеді. Я себя чувствую неполноценной қыз туғаным үшін. Или мен ұлғы қызда ұлдарды туамын. Мен де өз-өзімді, например, әйел сезінгім келеді, қыз туғым келеді деп айтатындар бар да. Сол кезде бір не амбиция. Мұның есі шарты. Ал амбиция жаман деген нәрсе емес қой? Жаман емес. Просто это состояние, айтып отырмын ғой. Заниженная, нездоровая самооценка – это состояние человека.
То есть заниженная, низкая самооценка деп айтып жатсыз ғой, ол уже какой-то негативный бір не алып келіп жатыр да. Солай ма? Просто психологияда ол. Амбиция тұр да. Амбиция деген жақсы нәрсе сияқты көрініп тұр. Екеуі бір-бірімен келмей тұр да. Менің миымды. Егер просто мен бүкіл баланы, қандай бала болса да, Алла Тағала екен, Алла Тағала беретін білсем, маған негізі ол жеткілікті болады. Өзім араласпай ше ішіне. Түсіндір алдым ба? Күмән жоқ, что сен ұлды да туа аласың, қызды да туа аласың, күмән жоқ. А бірақ соны дәлелдегім келіп тұр. Мое состояние доказать всему миру, что я умею рожать. Түсіндір алдым ба? Иә. Зачем кому-то что-то доказывать? Принимай с благодарностью то, что есть. Мана сосын сіз семинарда самооценка деген сөз жоқ дедіңіз. То есть оны қолданбау керек дедіңіз. Оның орны қандай сөзбен ауыстырайық, мысалы манаға әңгімемізде. Адамда жаңда низкая самооценка әйелде болуы мүмкін. Сол үшін онда бір үлкен амбициялар болады деген сияқты. Мен жаңағы айтқаным, самооценка адам өз-өзіне баға бере алмайды. Өз-өзіне баға бере алмайды. Себебі мені кім жаратты? Аллах. Сон Аллахтың жаратылысына мен баға бере алмаймын. А мына жерде жаңағы айтып отқан осы жүктілік не туралы айтып отқан ол бала, қыз бала адамның состояниесі, жағдайын түсіндіріп отырмын. Түсіндіріп отырмын ба? Жағдайын. Жоқ, Аллахтың жаратылған, жаратқан адамдарына баға бере алмаймыз. А бірақ мына жердегі саниженная, нездоровая самооценка деген адамның несін түсіндіріп отырмын, состояниесін түсіндіріп отырмын. Он о себе вот такого мнения. Это же тоже оценка. Да, неполноценный. Қыз бала туа алмаймын ба, мен сонда не? Ол бала туа алмаймын ба, не деген сияқты. Ол негізі уже өз-өзіне баға беріп тұр, иә? Төмен баға беріп тұр. Енді мұндай сұрақ, қазір көп проблема баланың телефонда отыруы, телефонға жандай тәуелді болуы ғой. Осы проблемамен қалай күресе болады ата-аналар? Күресудің қажеті жоқ. Оқу керек. Балам телефонда отыр, осы жерде мен не жасай аламын, мен қандай тәрбие ала аламын, не істей аламын. Телефон дегеніміз тәуелділік. Тәуелділік дегеннің артында пустота. Пустота неден болып жатыр? Кім жетпей жүр бұл балаға? Мен жетпей жүрмін ба? Анасы жетпей жүр ме? Не болып жатыр деп оқысам, жауаптар иншаллах келеді. Содан кейін балаға сұрақпен келемін. Мысалы, қызымда сондай нәрсе болды. Қызым, сенің телефонда отырғаныңды көрген сайын, мен ашуланады екенмін, ашуланбас үшін мен не істей аламын деген кезде, можно я тебе отвечу через два дня, деді. Сосын екі күннен кейін қайтадан сол сұрақты қойдым. Қойғаннан кейін не деді? Көбірек уақыт бөлуіңді сұраймын және таза ауада көбірек ойындар, деді. Демек жауап берді ғой, нақты жауап берді. Сол нәрсені көбейтесің өмірінде, содан тәуелділік әсте-әсте кетеді. Бірақ бұның бәрін әпеттеке не үшін жасаймыз, кім үшін жасаймыз, Аллах үшін жасаймыз, нәтиже үшін емес. Сонда баланың өзінде негізі жауап тұр, иә? Жай ғана соны сұрау керек еді. Сезімдерімді жеткізуім керек. Менің ашуымның адресаты кім? Бала. Телефонда отырған бала. Бірақ мен кешірім сұрамаймын баладан. Кешірім сұраймын баладан? Сұрамаймын. Сұрамаймын? Неге? Баладан кешірім сұрамаймыз. Энергияны айттық қой жаңа, жоғарыдан төмен. Төменнен жоғары энергия келмейді ғой. Яғни ата-анасы баладан кешірім сұрамайды. Құр айтамыз, не істейміз деп айтамыз. Тек не істейміз. Және бірақ сезімімізді айтамыз, иә? Сезімдерімізді айтамыз. Мен ашуланып тұрмын, ашуланбас үшін мен не істей аламын деп. Сол кезде балаға мүмкіндік береміз ойлануға. Ал ойлану Аллахтың алдында үлкен құлшылық. И ойлану арқылы бала адам дәрежесіне көтеріледі. Супер. Енді мұндай сұрақ балалардың ауырып қалуы, ата-анасының бір-бірінің арасында қарым-қатынасы деп жатады ғой. Соған өзіңіз өміріңізден болған мысалдарды айта аласыз ба?
Ол парақшамда бар, атит туралы. Атит балаларымызда. Үшінші қызымда, и төртінші ұлымда атит көп болды. Проработкаға барған кезде қарым-қатынас. Атит деген қандай ауру? Атит деген құлақтан воспаление ұқы. И ішінен ірің ағады. Даже профессор Лор дәрігер, мындай Алматының мықты дәрігері, сол айтты ғой, мен түсінбеймін дейді, сенің балаларың как будто сен әдей соны құйып әкелетін сияқтысың дейді. Температура жоқ, воспаление жоқ, анализдардың бәрі дұрыс, тек қана ірің аға береді. И сол кезде, может, ты психологически пролечишься, деп дәрігердің өзі айтқан кезде мен таң қалдым. Содан кейін барып, өзімізбен жұмыс, менімен жұмыс істедік. Себебі для меня это проблема. Жолдасыма бәрі окей, дәрігерге апарып жүр, бүкіл процедураларға апарып жүр, дәрілердің бәрін алып беріп жүр. Ал мен үшін ол бір үлкен мәселе. И психосоматикамен жаңағы ем деген кезде мен бір кісіні естігім келген жоқ. Я не хочу ее. Не то, что видеть, я ее даже слышать не хочу, деп айтқан болатынмын. Сол ситуацияны қайтадан басымнан кешірдім. Содан Аллаға шүкір, екі айдан кейін ба? Кетті. Жазылып кетті. Жазылып кетті. Бұл жерде сіздің жолдасыңызбен қарым-қатынас болмаған, иә? Бұл сіздің басқа адамдармен. Жоқ, жолдасымның туысымен. Бұл жерде де, получается, сонда жолдасыңызға айту керек еді. Айту керек сезімдер еді, иә? Немесе әлі ана адамға айту керек сезімдер еді. Негізі сол кісіге айту керек болған сезімдер. Жолдасыма емес. Сол кісіге айту керек сезімдер, сол кісіге тиісті. Бірақ жолдасымның туысы болғаннан кейін жолдасыма да ашуым болды. Енді қалай емделдіңіз осы жерде сұрақ? Сіз айтыңыз ғой, білдім дедіңіз, иә, проработкаға бардыңыз, себебін тауып алдыңыз, кімді естігіңіз келмейтінін. И қайтадан сол эмоцияға түсіп, қайтадан уже спокойно не айтқыңыз келеді деп сұрайды ғой, соның бәрін айтасың. Сол кісіге ма, деп психологқа? Иә, сол кісіге. Сол кісіге. Көз алдыңа елестетеді ғой, подсознательно жұмыс істейміз ғой. Мысалы, нақты ол ситуация болған кезде мен ол кісіге аузымды аша алмадым, ештеңе айта алмадым, и жолдасыма да ештеңе айтқан жоқ. И сонда таң қалған нәрсем 12 жыл бұрын болған нәрсе көтерілді. Бұл сонда ситуация 12 жыл бұрын болған ба еді? Сонда ситуациялар негізі миымызда сақталып қалады, иә? Белгілі бір ақпараттар, сезімдер, воспоминания дейді ғой жаңа. Кейін барып ол шығады, иә? Үшінші баламның құлағынан шығып отырып. Қызық. Алла тағала просто менің ақыретіме дейін менің күнім бітті таусылғанша мүмкіндік беріп жатыр ол кісіге барып кешірім сұрауды. Яғни ешқандай бір тәкаппарлықтың шаңы да қалмағанын. Қалмас үшін, иә. Бұл да Аллаһтың мейірімділігінен, иә. Өйткені мен оған қарсы шығатын болсам, неге осы атит бола береді, атит бола береді, дәрігерге апара берсем, емдей берсем, оқымасам, мен оны байқамайтын да едім. Абылай негізі үңіліп, былай тереңдеп оқысаң кішкене жауап тұрды. Үшінші баламның құлағы кезінде 12 жыл бұрын ұрысқан адамның алдына апарып отырмын. Нығмет емес пе? Нығмет. Сөйтіп ол адаммен сіздің қарым-қатынасыңыз жақсарды. Шүкір. Шүкір. Қазір ешкімнің құлағы ауырмайды. Иә, ауырса да бәрібір нығмет деп қабылдаймын. Себебі ол жерде мүмкін басқа адам шығуы мүмкін. Супер. Тағы қандай осындай мысалдарыңыз бар? Витилиго. Ол қандай? Витилиго дегеніміз алапес ауру. 6 жасында. Айтпақшы, бұл алапес деген не, мен жиі кездестіремін. Мен өте жиі кездесетін. Тер ауруы, иә? 5-6 жастарында екінші баламда не пайда болады? Ақ дақтар пайда болады денесінде.
Содан дәрігерлерге апарған кезде атопический дерматит деп қояды. Одан кейін тағы бір диагноздарды қояды. Одан кейін не деп айтады? Окончательный вердикт – это витилиго деп айтады. Интернетке кіріп оқысам, витилиго – это неизлечимая болезнь дейді. Бірақ Аллаға шүкір, Алла сол кезде ойыма не салды? Дерттің бәріне шипа беретін менмін. Дерт жазылмайды, ол кәрілікпен өлім деп айтқан болатын. Содан үміт деген шіркін жетелейді ғой. Дәрігерлерге апардым, витилиго. Не істей аламыз, қай жерге апара аламыз, қай жерден емдете аламыз деген кезде, қай жерге апарсаңыздар да емделмейді, тек қана гардеробты өзгерттіңіздер деді. Неге десем, ұзын киім кигізесіздер. Ұзын рубашка, ұзын шалбар, шорты кимейді, футболка кимейді. Мен олай бала емес, мен қиналдым ол жерде. Өйткені мен Алматының ыстығында ұзын киім кигізіп қоймаймын ғой енді. Содан остеопаттар есіме түседі, барам, звондаймын ол кісілерге. Сосын айтады, нешінші бала, екінші. Ол кезде үшінші баламыз жоқ. Если кожа, значит, этому ребенку не хватает любви, заботы, внимания, деді. Кожа, обрати на меня внимание. Сыртта тұр кожа, тері. Сосын кейін айттым, кто-кто, ему и внимание, и заботы, и любви бәрі жеткілікті деп айтқан болатын. А онда сіз келіңіз, баланы әкеме қойыңыз деді. Хорошо деп бардым. Ол кезде мен жасым 32-де еді. Жасым 32-де еді. Сол кезде барған кезде проработка жасалды. Внутриутробное состояниеға түстім. Маманың ішінде 4 айлық. И сол кезде мен қандай шешім қабылдаған екемін. Меня не хотят. Меня никто не ждет. Я никому не нужна деген шешім қабылып, солай дүниеге келіппін. Содан, а что бы вы хотели маме сказать, что бы вы хотели папе сказать деген кезде, бәрін жібердім аттың басын, бәрін айтып, сезімдерді жеткізіп, бәрін айтқаннан кейін, шыны керек, екі рет 40 минуттан жыладым. Өксіп, как обиженный ребенок, бәрін жыладым, шығардым. Содан соңы болған кезде, сізге, бізге сенім артқаныңыз үшін рахмет, енді 4 айдан кейін ба, немесе 6 айдан кейін қаның жаңарады. Сол кезде бәрі кетуі мүмкін, кетпесе тағы келесіз деп жіберген болатын. Содан арада 4 ай өтеді. 4 айдан кейін жаңағы ақ боп, алапес боп тұрған жаралар ішінен қарая бастады. Қарая бастады. 6 ай деген кезде толығымен бала жазылды. Екінші рет баруды қажет етпеді. Бұл жерде тіпті бала емес, сіз ғана рухани емделдіңіз. Бірақ баланың терісі жазылып кетті, иә? Сенім болу керек. Күмәнсіз сенім. Аллахым, мен әрекет етіп атырмын. Шипасында беретін сенсің. И сұрау керек Аллахтан. Сұрау керек. Шипасын нәсіп етші деп Алла Тағала. Шынымен бұл ауруды негізі емделмейді деп айтады. Және көбісі осы жер сөйтіп айтылған кезде, мысалы айтқан жерде Аллаға шүкір, менде жандай бір үміт болды деп ше. Көп атамлар негізі үміт жүреді де, енді дәрігердің өзі айтып тұр, емделмейді деген сияқты да, көнейін онда деген сияқты. Или ары қарай ойланғысы келмейді, или дайын емес, или білместіктен ғой, көп нәрсені біз надандықтан жасаймыз ғой, білмегеннен. Қызық, иә, және жаңағы тері деген шынымен біздің сыртқа көрінетін жалғыз не ғой енді? Құрал, иә. Мысалы біз сүйектеріміз де көрінбейді ғой негізі, иә. Асқазан, ішек, жүрек, еш нәрсе көрінбейді. Тек қана теріміз көрініп тұрады, иә. Түсі болсын, составы болсын, иә, құрамы болсын. И дәл сол нәрсенің вниманиеге қатысуға екені тоже қызық нәрсе, иә. Мысалы кейбір балалар үйден интернатқа өтеді ғой, интернатқа, жатақханаға, сол кезде көп сондай аурулар болады, кожное заболевание.
анашым мені алып кетші. Кей кезде қыз балада қолында дерматит, атопический дерматит, тағы да бір нәрсе аурулар шығады. Я не хочу делать домашние дела деген кезде. Мен ыдыс жуғым келмейді, кір тряпканы ұстағым келмейді деген сияқты кезде де шығады. То есть бұл жерде оның қай жақтан шығатқан? Оқу керек. Оқу керек, ай. Мен де сондай болған, қолым мүлде жарылмайтын еді негізі суыққа. Бірақ бір рет бір подкаст жазып, оны файл ашылмай қалған кезде сондай проблема болған кезде іс қой, әрекет қой. И жаңа қолым жарылып кетті да. Кейін отпустила дейді ғой, ол ситуацияны жіберіп, я жоғалып кетсе де разымын, жоғалмаса да разымын. Бәрі сенің қалауыңда деген кезде подкастымда айтып келді. Қолымда жазылып кетті. Я дедім. Я дедім. А, просто я деу керек. Және қызығы, мен еще неше түрлі кремдер жақтымда, қымбат-қымбат кремдер алып жақтым. Оған кетпеген етті. Бір тәубе етіп едім. Тәубе сияқты болады ғой, бір я деп, мойындау. Бір мойындағанда уже кетіп қалды. Қабылдау. Қабылдау, я. Қызық. Так, енді қандай сұрақ қойсам екен? Сіз жүрін келмей тұр деймін ба? Бала тәрбиесіне байланысты. Бала тәрбиесіне қатысты, иә. Бала деген ата-ананың қарым-қатынасына айнасы. Кей кезде бала жылайды. Сол кезде айтады, неге жылап отыр деп. Ол кезде мамасы жылағысы келіп тұрған шығар. Просто айта алмай жатыр да. И некогда, или она не знает, что она хочет плакать. Негізі көп күндер болды, баламен қоса жылаған күндеріміз болған. От бессилия, от беспомощности. Сол, негізі қарым-қатынасты бала өте күшті көрсетеді. Қарым-қатынас қандай болып жатыр. Кей кезде мына бала қолымнан түспейді дейді. Негізі мен күйеуімнің қолымнан түскім келмейді. Алдында отырғым келеді. Соның бәрін кішкене оқысақ, өмір жеңіл ғой, негізі. Подсказкалар көп. Сол балаға қарап, қарым-қатынастың қандай екенін көруге болады, түсінуге болады. Қабылдау сол кезде түсінген кезде қабылдау жеңілірек болады, жеңілірек өтеді. Сол айтарым осы. Енді осы жерде бала тәрбиесіне қатысты қандай кітаптар оқуға кеңес бересіз, қалай жаман айттыңыз ғой, көп нәрсені біз негізі білімсіздіктен қателесіп ойланбай қаламыз. И білімсіздік бір жақсы нәрсе емес та. Қалай біліммен қаруланамыз, қандай нәрселер бар, қандай кітаптар бар оқитын? Бір жарым жыл ма книжный клубта болған кезде Поллиананы оқыған болатынбыз. «Таинственный сад», «Цветы для Элджернона» деген кітап, «Маленькие женщины». Осы төрт кітап есіме келіп отыр. Сосын «Күре тамыр», Зейнеп Ахметованың «Күре тамыр» кітабы. Ол қазақтың салт дәстүрін, әйелге қандай құрмет көрсеткендерін, әйелдің жерек, бір нәрсеге жерік болады, сол нәрсені қалай олар атап өткендерін бәрін жазатты. Негізі қызық кітап. Сол кітаптар есіме келіп отыр. Так, особо былай кітап оқитын адам емеспін, но соның арасынан атап өтетін осы төрт кітап. Супер. Сосын кейін The Babies деген документальный фильм көрдіңіз бе? Көрдім. Сол кино жақсы етеді, фильм жақсы әсер етеді. Ол жерде төрт бала әлемнің әр түкпірінде, бірақ балаға деген қарым-қатынас. И сол төрт баланың ең бақыттысы, который жаңағы Африкада мамасының жанында киімі жоқ, тәпішке жалап, құммен ойнап отырған бала. Жөнді тамағы да жоқ. Иә, бақытты. Неге? Себебі мамасы жанында да. Бізде қазақ халқында мынандай нәрсе бар да. Балаңды қолға үйретпе, жаныңа жатқызба, иісіңді біліп алады, бүйтеді, сөйтеді дейді. Ойлаймын да, неге айтылған бұл нәрсе?
себебі үйдің шаруасы жасалу керек болатын бұрын. Бір жағынан біреуге ол жай бала болатын болса, мен оған жай ана болатын болсам, білмеймін, мен ойымша бала үшін анасы бүкіл әлем, вселенная. И поэтому ребенка лишать вселенной зачем? Я негізі дұрыс айтасыз. Мен осы тақырыпты жаңа зерттедім да, қалай болады деген сияқты. И сонда айтады, тіпті бір жарым екі жасқа дейін ана балаға бөлек бір не алады ғой, сондай алу керек па, алмау керек па деген сұрақтар туындайды ғой енді. Бөлек жатқызатын ба? Бөлек жатқызатын нені. Сөйтсе оны тіпті керекті емес екен. Себебі ол ата-анасының жанында жату керек екен. Бала біраз уақытқа дейін, бір жасқа дейін деген сияқты. Сосын балаға жандай массаж жасатылады ғой. Жандай поликлиника өзі адам жібереді, педиатр жібереді. Массажист бақылай айтады енді оны. Массаж жасайды деген сияқты. Бірақ балаға ең жақыны анасының қолы екен. Оған 100 есе күштірек болады. Егер анасы өзі массажды үйреніп алып, өзі жасаса, оған емдік қасиеті одан да көбірек болады екен да. Және балаға ең жақын адам мамасы болады ғой. Сол үшін де көбісі жандай массаж жасап жатса, жаңа туған балаға басқа кісі келіп, ол жатырқап, анау қолдар оған бір өте бөлек, чужой дейді ғой, сондай қол сияқты көрінеді екен де. Сол үшін бала жылайды екен негізі. Балаға ең жақын мамасы, и массажды сол кісі жасап үйренсе, жуындырып та, қасына алып та, солай күштірек жандай, керемет жандай, жоғарырақ болады екен де. Емдік қасиеті болсын, басқа да жақсылығы болсын. Бізде бала дүниеге келген кезде нағашылар енді мамаша келеді ғой. Сол кезде 4 айға дейін жатқыздым ғой деймін. Мен үшін түнде басылып кетпес үшін бала. Ал одан кейін уже қолға ұстайтын бала болғаннан кейін рас шыны керек жанымда жатты балалар. Бірде бір баланы былай манежге бөлек комнатаға деп жатқызбаған екенмін. Сол дұрыс екен. Дұрыс-дұрысын білмеймін, интуитивно солай істеген. Сосын кейін сағатпен емізу деген нәрсені мүлдем ұстанбаған адаммын. Мүлдем. Бала өзі сұраған кезде ғана емізу, иә? По требованию. Қасынан үнемі табылатын адам. И сосын кейін мындай бір алықтан берілген бір не бар. Қалай айтсам болады. Күшті бір нәрсе бар. Емізуді жақсы көрем. Прямо андай процестен ләззат аламын да. Андай ол бір вообще ешбір сезімдерге, эмоцияға жетпейтін ләззаттан да емізу деген. Это такой какой-то интимный процесс. Білмеймін, даже түсіндіре алмаймын да. Андай ләззат алатын процесс. Құранда не дейді? Екі жас, да? Екі жарым жасқа дейін емізіңдер деп айтады. Әр тамшысымен күнәларын кешіріледі деп айтады. И осы жерде айтып кететін маңызды нәрсе, әйел адам баласын емізіп жатқан кезде жанынан сотка, кітап, тағы сондай құралдарды алып тастаған жөн. Неге? Себебі бала аузында мынандай нәрселер болады да, бір рецепторлар болады. Емген кезде менің миыма сигнал береді екен. Не нәрсеге мұқтаж екенінше. И егер менің миым соткада, кітапта бір нәрседе болатын болса, ол кезде сигнал бармай қалады да, балаға көк сүт барады. Көк сүт дегеніміз еш құндылығы, еш құнарлығы жоқ сүт барады. Ал егер мен процестен ләззат алып емізіп жататын болсам, ол кезде баланың аузынан маған сигнал келеді. Сол сигналға қарай, запросына қарай жауап барады балаға. Егер ол сол күні кальциге мұқтаж болса, сигнал арқылы кальций барады оған, еселеп-еселеп. Нығмет. Мысалы, Аллан Тағаланың төсті жасаған несі, кереметтілігі, төсте заднее молоко, среднее молоко, переднее молоко деген бар. Переднее молоко, ең бірінші аузын ашқан кезде бірден ағатын сүт, өте мұндай суға араласқан сүт сияқты болады. Жидкий бір нәрсе. Неге? Оңай. Жоқ. Шөлі ғану керек. Шөлі ғану.
Ары қарай емген кезде ол сүт уже кішкене қиынырақ шығады, ол тамақ болады, қоюлау болады. А ең соңғысы артқы сүт, ол құнарлы болады, витамині и минералы сол кезде келеді екен. Сондықтан да баланы ұзақ емізу сол үшін керек. Енді мен солай ұзақ емізіп жатқан кезде, бала емген кезде, ана артындағы құнарлы сүтті алу үшін мына жақпен жұмыс істейді ғой. Емет, бір кезде өзі шаршап қалады да ұйықтап қалады. И Аллаһтан жаратылысынан ол жақ қайтадан 2 сағаттан кейін ғана ем алады. А біз соңына дейін дұрыстап емізбейміз да, и потом қайта-қайта прикладываем. Негізі бір рет хорошенько жақсылап емсе, мына жақтары өздері не қалады, андай қарсы қалады. И келесі емі ол уже 2 сағаттан кейін алады. Егер дұрыстап толық емсе. Иә. Сондай нәрсе бар. Сол тағы не дейін? Иә. И жаңағы бөлек жатқызу, сосын кейін массаж мәселесін айттыңыз ғой. Массаж мәселесінде мен енді посттарда көп жаздым, остеопаттармен жұмыс істейміз. Мен бүкіл балаларымды остеопаттарға апарам. Бірінші баламды шыны керек массажистқа апардым. Одан кейін екінші баладан бастап, Аллаға шүкір, енді остеопаттарға апарып жүрміз. Дұрыс бұрысын білмеймін. На тот момент енді сондай шешім келгеннен кейін солай жасап жүрміз. И ол остеопаттардың айтқан қызық несі, ұстанымы, к новорожденному ребенку и до года мамасынан басқа ешкім тиіспеген жөн дейді. Жаңағы сіздің сөздің несі. Неге деп сұраған кезде, әр адамның әртүрлі энергиясы бар дейді. Для новорожденного ребенка до года желательно горизонтальном положении быть дейді. Себебі мына не бар ғой, позвоночник. И сол баланы, кішкентай баланы алады да көтеріп алады. И мына бас өте ауыр. И ол ана алады да шейный воротниковый зонаға кіріп кетеді. И байқайсыздар ма дейді, көп кішкентай балаларды солай тасып жүрген кезде таспа қалар сияқты болады дейді бала. Себебі мына басты мынаның ішіне кіргізеді дейді. Ол өзінің салмағымен не істерін білмейді де осылай кіргізіп алады. И бізге остеопатияға келген кезде біз оны шығарамыз дейді. Жаңағы мойнын несін бәрі. Самая лучшая поза для ребенка горизонтально и жерде. Жерде. Көп ұйықтау керек, көп жату керек деген сөз ба? Әлде көтерген кезде? Горизонтально болу керек. Горизонтально. Коляскада. И мысалы қараңыз, сіздің температураңыз денеңіздің 36-та алды. 12-да 36-та алды. И сіз оны постоянно қолыңызда көтеріп жүрген кезде, ол бала не болады андай? Представьте, как будто мен постоянно 36-6 деген батарейдің жанында жүрген сияқтымын. Ну, негізі өзім балаларымды солай неттім. Мысалы, остеопатқа туғаннан кейін апарам. Олар қалай емдейді? Оларға ұстауға болмайды ғой. Простынан сыртынан. И обязательно мен қасында жатам. Сол кезде дейді, сіздерді екеуіңізде де не жүріп жатыр дейді лечение. А мы не имеем права даже прикасаться к ним, дейді. Сосын мен туғаннан бірден остеопатқа барған бала, ол басқаша болады. Басқаша болады. Содан кейін ол бала именно жата бергенді жақсы көреді. Білмеймін, менің бүкіл балаларым жатты. Емізем, жатады, аунайды, үйтет, короче, солай болған. А бірақ ол бәрі дұрыс, тура солай жасаңыздар деп айтпаймын. Просто лайфхак ретінде бөлісіп отырмын. Содан жаңағы остеопаттар кәдімгідей солай деп айтты. Прикасаться нежелательно. Массаж, ол нетеді. Расслабляет, чуть-чуть состояние улучшает, бірақ біз внутренний, жаңағы ішкі органдармен жұмыс істеген кезде, соны босатқан кезде, ребенку становится намного легче дейді. Өйткені отырғы жатады ғой, мысалы 9 ай бойы қысылып бала жатады. Соны шығарғаннан кейін остеопатияға барып түзетіп аласың, и бала уже өседі. Одан кейін ай сайын барудың қажеті жоқ, өскен сайын.
бала өскен сайын апарып жүрсеңіздер болады. Қызық ақпарат екен, күшті. «Остеопатия для детей» деген кітапты оқуға кеңес беремін. Жақсы кітап. Сырты көк қой, демек кішкентай бала жатыр. Күшті. Остеопатияға барған кезде балаға өзіне дамуына мүмкіндік береміз да. Не надо торопить. Не ходит, не ходит. Не ползает, не ползает. Өзі қатайғанда, оны өз денесін өзі сезіп отыр ғой. Соған просто жағдай жасау керек та. Но самый күшті жер – это жердің үстінде. Жерде жатады, аунайды, басын көтереді, аяғын нетеді, аяғын аузына салады. Сондай-сондай қылықтарын шығарады, өзі үйренеді, и сен оған просто мүмкіндік бересің. Сол сенің заботың. Вот. Күшті. Машық. Тағы не айтамыз? Еліміз, жеріміз көркейсін. Бала көтерілмей жүрген, көтерілмей жүрген ата-аналар, аналар жүктілік келсін оларға. Балалы болсын, нөбірлі, шүбірлі болсын. Әумин. Еліміз, жеріміз, еліміз өркендей берсін. Ұрпағымыз көбейе берсін. Жүкті әйелдер тек аман есен, балалар бауырына алсын. Әмин, әмин. Баласы барларын, ұрпақтары көбе берсін. Иманды салихал ұрпақ. Иманды ұрпақ болсын, я әумин. Супер рахмет. Оқасы жоқ. Күшті, мына подкастты енді тегін беруге болмайды. Символический баға. Оям ба деген ой сезім келіп жатыр. Иншаллах. Пайдалы болсын. Мынандай нәрсе айтқан еді. Біз жандай. Баланың негізі алықтағалы, оп-оңай бере салына да құдірет жетеді де. Мысалға, біз бірақ 9 ай көтеру, сосын оны толғақ, сосын тағы не, босану деген сияқты, сондай процестерде өтеді ғой. Бірақ алықтың құдірет жетеді ғой, міне деген сияқты, бір бере салуға негіз құдірет жетеді. Бірақ алықтағалы бізге сондай себептерін артына жасырып қойғанды. Неге себе баланың бір құнды екен, бағалы екен, сезіну үшін шығар деп деген ой келді де. Сол секілді андай бір еңбек еткен нәрсенің құны жоғарырақ болады да. Еңбегі сіңген, иә. Еңбегі сіңген нәрсенің құны жоғарырақ болады. Махаббат пайда болады жерде. Жақсы көру пайда болады. И жәннат просто так берілмейді ғой. Жәннат ананың аяғының астында дейді. Табанның астында дейді. Айтып кеткенде, бір тікелей эфир болған кезде айтып едік қой. Ана ол әлмисақтан мына әлемге бала тасушы. Сондықтан да енді оның өзінің да бір несі бар. Бірақ Алла Тағаланың мейірімі бар, еще жүктілік болған кезде Алла Тағала үйіп төгіп бүкіл нелерді береді, гармондарды өсіреді. Бақыт гармондары. Сондықтан жүктілік бір жүктілік боп көрінбейді. Иә, аяғын ауыр, бақыт, иә. Забота, любовь. Мына сіз остеопат деген кезде де бір ой келіп жатыр да, бір мақала оқыған еді. Сол мақалада айтады, Аллах тағала адамды сондай ерекше, керемет жаратылыс етіп жаратқан. Барлық жаратылыстан биік та. Мысалы, қанша ғалымдар бірігіп, бір матканың аналогын жасай алмай жатыр. Тіпті адам тұрмақ, иә. Ондай қанша роботтар бар, бірақ адам секілді жаңа функция жасай алмайды. Сезімі, жүрегі, неше бір-бірін жақсы көруі, қорқынышы, әртүрлі эмоцияларға бөленуі дейді. Ондай жасап шығарып алып жатқан жоқ. Қанша керемет технология жасап шығарып жатса да, адам сияқтысы жоқ. Бірақ дейді, соған қарамастан дейді да, біз ең бір әлсіз жаратылыс болып неге келеді екенбіз. Мәселен, бал арасын алсақ, бал аралары жаң баласына үйретпейді ғой. Сабақ жүргізіп, да университетке түсіріп, балды осылай, иә, садикке апарып, балды осылай аласыңдар деп ешкім үйретпейді. Оларда запрограммировано дейді ғой. Туылды ма, болды. Олар біледі қалай? Инстинкт, интуициямен біледі, да, ата-аналар үйретпейді.
ана жерден мына жерге қалай тасу керектігін біледі. Ол там еще целая математика негізі бал арасын балды жинаудың өзі. Одан бөлек тіпті еліктің өзі бір нәзік жаратылыс сияқты, бірақ еліктің лағының өзі шауып кетеді. Иә, неге келе сап төрт аяқтан тұра салады, шауып кете салады. Оған ешкім үйретпейді. Жандай қайта-қайта шалынып балаған адамның баласы сияқты, иә, сондай бір нәзік болмайды екен. Бірінші ауына үйреніп, сосын позит етіп үйреніп, ондай болмайды да, бірден шауып кетеді. Сол секілді құстың да баласы бірден ұшып үйреніп кетеді. Мысалға тіпті жетім құстар болса да бірден үйреніп кетеді да, бірақ тек қана адамның баласына үйрену керек болады екен көп нәрсені. Үйреніп барып, то есть бірден беріле салмайды да бізге. Ата-ана болуды да жаңағы манас айтып жатыр, біріншісінде көп нәрсені білмедік, екінші үшіншісінен осы астепатқа бардық деген сияқты да, ана болудың өзі де бірден келмейді, үйреніп келеді. Жүріп кету де баланың бірден келмейді, қайта-қайта құлайды деген сияқты да. Біздің де сол үшін де біз биік екенбіз басқа жаратылыстардың бәрінен де. Себебі біз кез келген нәрсеге үйрену арқылы жете аламыз, және үйреніп білім мен иманның арқасында жандай періштеден де биік дәрежеге жете алатын жалғыз жаратылыс екенбіз де. Қызық, иә? Және сондай жаратылысты әйелдер ғана жатырында тасып алып келеді, иә? Қызық нәрсе, да? Бір сөз оқыған болатынмын. Ребенок — это единственный человек, который твое сердце видел изнутри, дейді, да? Слышал и видел изнутри, дейді. Сол қатты ұнаған болатын. Енді ана болу, ана болу бақытты деген керемет нәрсе ғой. Иә, иншаллах бұйырсын. Бұйырсын. Және біз оның алдында біз бір эфир жасадық қой. Иә, жүктілік. Жүктілік туралы. Сол кезде бір танысым жазып жіберіпті да, осындай эфирді қарап отырып, көңілім босады. Біздің отбасы құрғанымызға 4-5 жылдай болды. Сол кезде Әселе апай айтты дейді да, сіз айтыпсыз. Барлығына бірдей ана болу бақыты бұйырады. Бұл дүниеде болмаса да, ана дүниеде оларды пәк сәбилер күтіп тұр. Сол кезде ойладым дейді, құрбым айтады да, маған ана болу бақыты бұйырмай кете ма деп ойлап едім, сөйтсем жәннатта бұйырады екен ғой деген. Деп көңіл пайда болды ғой. Үміт пайда болды, иә. Демек, ана жалпы әйел затында, енді Аллах тағала біздің енді болмысымызды біліп жаратты ғой, өзі жаратқаннан кейін біледі ғой. Демек, әрбір әйелдің бойында негізі сондай қасиет бар, иә? Ана болғысы келу деген сияқты. Мысалы, кейбір құрбыларым бойдақ болса да кішкентай балармен ойнап нетіп жүреді да, бір қызығып жүреді. Соған қарап, әрбір қыздың бойында негізі сондай қалау бар секілді көрінеді. Иә, себебі жатыр менде ғой. Жатыр менде фытратын бала туу сезім беру ғой. Сондықтан да енді фытрат жібермейді ғой өзін. Супер. Иә, машаллах. Менің сұрақтарым бітті. Менің де сұрағым бітті. Алла разы болсын шақырғандарыңыз үшін. Пайдалы білім болсын. Бала көтере алмай жүрген құрбыларыңыз болса, адамдарыңыз болса, балалы болсын. Амин. Сәби сүйсін. Жақсылықта кездесе берейік. Жақсылықта кездесейік. Бойдақ қыздарға тұрмысқа шығу бақыты берсін. Амин. Жар болу бақыты берсін. Амин. Барлық жарларға ана болу, әке болу бақыты берсін. Амин. Сіздерді жақсы көреміз. Қош сау болғанша. Сіздерді де жақсы көреміз. Рахмет. Алла разы болсын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Құрметті достар, бұл эпизодтың ақылы екенін тағы да еске салғым келеді. Реквизит төменде көрсетілген. Көркем тыңдағандарыңызға рахмет.